Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жетісу облысы бойынша департаментінде ашық іс күні өтті. Антикор орталығы алаңына Талдықорғандағы жоғары және колледж студенттері жиналды. Қызметкерлер заңгер мамандығына оқып жүрген жастарға шағын экскурсия ұйымдастырып, өздерінің жұмыс орындарын, мақсат-міндеттерін таныстырды. Жастарды болашақта өз департаменттеріне қызметін орналасуға шақырды. Білімгерлер бұл саланың негізгі бағыт-бағдарларын мағлұмат алып, жұмыс нәтижелерінен ақпар алды. Мұндай шаралар 90 сайын ұйымдастырылып тұрады. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің жұмыс жүйесінде бірнеше бағыты бар. Қылмыстың алдын алу, болған жағдайда істі толық анықтап, сауатты тергеу және салдарын жою, жастарға әрбіріне мысалдар келтіріп, жемқорлық зардабы жайлы әңгімеленеді. Бар мүмкіншіліктерді көрсетті, қай жерде жауап алынатын, жаңа қылмыстық іс бойынша жүріп жатқан азаматтармен қай жерде қалай жұмыс істелінетін, қандай оған ақпараттық жаңа құралдар бар, соның бәрін таныстырып өттік. Менің ойымша студенттерге ұнады деп ойлаймын. Біз бұнымызбен студенттердің алдыңызда өзіміздің ашықтығымызды көрсеткіміз келеді. Іште қалай жұмыс істейтін, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қалай тұратын бәрін айқындап көрсеткендеріне мың да бір алғыс. Сыбайлас жемқорлыққа итермелеген адам болатын болса, ол туралы ақпаратты қалай беретінін және де осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдардың қандай түрлері, яғни қандай топтарға, қандай бөлшектерге бөлінетінін айқындап түсіндірді.